1991 жылдан кейін көзгөрілерді салыстырулардан көрсеңіздер олады, мұна үлкен ешкедің продукциясы. 1991 жылы 100 миллион сомды түссе, 2024 жылы 1 триллион 400 миллиард сомды түзіді. 10 жылды салыштырсақ, месалы 2013 жылдан 2020 жылға қачайын үшкүдің продуксауыз 419 бүтін 3 млрд сомға лөөссі, ақырқы 3 жылда біз 589 бүтін 2 млрд сомға көп өйталды. 2021 жылы президенті өз ұрматты ұсадыр нұрға кейін өлкөді Akça kreditlik sayasat, yani salık bütçelik sayasat turra başkaru yoluna düştü. Antkeni profesyonallardan komandası tandalı alındı. Anın ne gizinde? Eğer de 2020 yılı консолидациялыған бюджеттің көлемі 247,8 миллиард сомды түссе, 3 жылдан кейін бюджеттің көлемі 577 миллиард сомға чықты. Ал әме 2024 жылы Қырғыз Республикасының консолидацияның бюджетінің көлемі 670 млрд сомдан ашаттып жұрауыз. Дейірлік 400 млрд сомға көбірі көтердік. салык кызматы 2019 миң он тогузунчу жылы анткени эки миң жыйырманчы жылы пандемия болуп калды жетимиш сегиз бүтүн эки миллиард сомду чогултса эки миң жылы жүз сексен үч миллиард сомду чогултту бажы кызматы 2019 жылы болгону эң көп чогултканы ушу 43,3 миллиард сомду чогулткан ал эми 2023 миң жылга такталган бюджет боюнча 107 миллиард сомду чогултту билесиздер бажы кызматы коррупциялык ә, системада иштеп жүргөнүн жана ошондон баш тартып азыр таза кишилер таза инсандар иштеп өзүнүн өлкөсүнө кызмат кыла башташты бюджеттің кирешесинин өсүүсү жарандардың социалдық-экономикалық абалын жақшырту бойынша саясатты ишке ашырууга салмактуу негиз болып берді. финансы министрлигинин салымы біздің қоғымдық түзіліштің бардық тармақтарында инфраструктуралық долборлардан тартып жарандарды социалдық коргоого чейін сезілуді. Бюджеттік чөйрөдө эмгек акынын өлчөмү масштабдуу өйтілді, пенсиялар жана жөлөк пулдар сезірлерілік жогорулатылды Пенсияның көлемі бұйылдағы кескін жоғырлайды, мұндан мындан тышкары бағытталған қажар каажаттардын көлөмү дағы өсті. мамлекеттик финансы башкаруудагы натыйжалуу реформалар жана саарптештирүү фискалдаштыру, салық бюджеттік жана бажы саясатындағы жаңы демилгелер акционердик коомдорду мамлекеттик ишканаларды капиталдаштыруу мамлекеттин активдердин өсүшүнө түрткі болды. Мысалы, мемлекеттің активтер 2015 жылдан 2020 жылға чейін 310 миллиард сомдон 420 миллиард сом көлі өскен. 110 миллиард сомға. Ал әме бүгін көгіні активтердің көлемі 824 бүтін 2 миллиард сомды түзет. Жоғыл болса, ақырқы 2 жарым жылдың ічінделі біз екесе активтер үсті алдық мындай жетишкендиктерге саясий коррупцияның демонтаждалышы себеп болды. Аның башқы раг оорусу кумтөр болчу алған алған дивидендтер 1994 миң жылдан эки миң жыйырма биринчи майына чейін, біз болғаны жүз миллион доллар алғамыз. ушул төрт жүз тонна алтын кыргызстандан шығарылып кеткен Біз акыркы эки жарым жылдын 300 миллион доллар дивиденд алдық жалпы құмтөрден салықтық жана башқа бөлөк милдеттүү төлемдерден түшкөн киреше эки жарым жылда 710 бүтін 8 миллион, миллион долларды түзді. ошондой эле калган бүт компаниялардын баарынын тең кирешелеринин барын, барын көбөйттүк урматтуу замандаштар мындан ары биздин бюджет социалдык бюджеттен экономиканы өнүктүрүүгө бағытталған бюджетке айлан, айланышы өтө маанилүү ал үшін экономиканы ұзақ мөөнөттөгү өсүү тенденциясын трендінің, ички продукциясының продукциясынын формуласы толық бары іштеш керек Ақырқы үш жылда урматтуу коллегалар сіздермен чоғы біз биз бюджетін бюджетин өз, өз, кескин дээрлик көтөрдүк жараша өлкөнүн чығаршалары көбейді. Бұл экономикаға абдан чоң түрткі болды.